Халық, саған рахмет, сен кетпегенің жақсы болды біздің үйден. Сәлем, достар, баршаңызға! Сіздермен осылай видео түсірмегелі көп болыпты. Қазір Асылым екеуміз түнделетіп Халық көріп отырмыз и Халық туралы сіздерге де көрсететін боламыз. Бізге не үшін ұнайды, не үшін Халық көреміз деген сияқты. Мен негізі бұрын фантастика дегенге вообще қызықпайтын едім, бірақ и Асылымның айтуы бойынша көремін қазір Халықты. Мама, қазір шығады. Шықты ғой, мына қызды ұстады ғой. Мә, бір жағынан қорқынышты екен мына кино. Мұхаммед те қорқып жатыр ғой. Мұхаммед, таста. Асылым, сен көргенсің ба бұрын негізі, көрмегенсің ба? Көрмеген. Мә. Басқа біреу шабуыл жасайын деп жатыр ғой оған. А, иттер екен, иттер шабуыл жасайды қазір. Халық мықты ғой. Халық мықты. Мықты ғой, иә. Мә, еще бәріне күші жетеді ғой оның. Ама. Ха-ха-ха. Олар мені телевизордан көріп қойған екен ғой. Бұл жаққа жаңа қаһарман керек. Мә, Асыл, мына ше, шын өмірде ше супергеройлар бар екен ғой. Халық еще не қылып діңкілдеген? Сендер Асылым. мені шақырдыңдар. Асылым, бері тұр. Біз шақырған жоқпыз сені. Біз шақырған жоқпыз сені, бері тұр, Асылым. Сендер мені телевизордан көрсеңдер, мен осы жерге келемін. Телевизор де өшіп қапты. Асылым, не істейміз? Халық, біз сені шақырмадық. Сендер мені телевизордан көрсеңдер, мен осы жерге келетін боламын. Менен қорықпаңдар. Мен сендерге тиіспеймін. Мен тек қана адамдарға көмектесемін. Менен не көмек қажет? Халық, сен расымен де көмектесесің ба? Иә. Сен тиіспейсің ба бізге? Жоқ. Сен шынымен де супергеройсың ба? Иә. Мама, қанша, қанша пресс бар мына жерде, ішінде. Мама, қолының күштерін қарашы, Асылым. Мама, мәссаған! Онда біз, Асылым екеуміз, Халыққа ше ана ауыр төсектерді тастайық та, иә? Халық, сен бізге көмектесші онда көрпелерді тасуға. Мәссаған! Қандай? Не еще плюс? Маманы Әлиханға ұқсайды ғой. Ағаң Әлиханға ұқсап тұр ма, не? Иә. Кәні. Ақыры бұл ше супергерой болып, Асылым, бізге келіпті ғой. Ана ауыр жұмыстарды істетіп алайық. Ақыры біз, сен халық болсаң, біз де халықпыз ғой. Жүр, аналарды істетіп алайық. Папаң жоқ ақыры үйде. Ауыр тірліктердің бәрін осыған істетейік та. Мама, еще папа нәрселерін тез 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 айтыңдаршы, мен кететін уақытым бар. Мені бір тірліктер бар, соны істеу керек. А, сізді супергерой деп басқа жақта да шақырып жатыр ма сонда? Иә. Тез тез Асылым. айтыңдар. Қояйын. Мынаның үстіне қоя бер, Халық, осының үстіне қоя бер. Барлық көрпелерді осының үстіне қоя бер. Саған, достар, біздің үйге Халық келді. Асылым, еще бәрін тасып жатыр, күші өте көп. Рахмет саған, Халық. Достар, мына жақтағы барлық төсектерді әкелді. Мама, мен шынымен супергерой деп бар деп ойламаппын өмірде супергерой. Халық біздің үйге келеді деп ойламадым. Халық, саған үлкен рахмет. Енді жаңа сен біреу мені шақырып жатыр дедің ғой, басқа жаққа көмектесуге. Жарайды, енді сау бол, халық. Асылым, енді сенің бізге көмегің қажет емес енді. Жақсы, сау бол, рахмет саған, халық. Не қылды? Папаңнан неғып қашып жатсың? Ой, ой, піс. Халық, бізге көмектес. Халық, сен Кел, кел. Мен барған жердің барлығында жүретін болдың ғой, халық. Сенің шаруаңды бүгін бітірмесем бар ғой. Жақындама. Мама. Мама, Асылым, қайсысы жеңеді екен? Халық біздің супергерой. Халық, алға! Айттым ғой мен саған жақындама деп. Мама. Мама. Асылым, неғып есікті аштың сен? Халық, шынымен Асылым супергерой екен. Кетпеген жақсы болды, сен есікті ашқан едің. Маған тиіссең, мен сені осылай өзімен бірге алып кетемін. Мен сені сол жерде сені жазамды беремін. Халықтың күші көп екен. Мама. Халық, саған рахмет, сен кетпегенің жақсы болды біздің үйден. Жоқ, сіз сөйлей бермей. Асылым, жаңағы Баба Ягаға бекер есікті аштың ғой енді. Халық оны апарып тастауға кетті. Мен оны жазасын бердім. Мені шақыратын болсаңдар, ана телевизорды қосып, ана телевизорды қосып, мені шақырсаңдар болады. Мен сол кезде ғана келемін. Сау болыңдар, мен кет. Халық, саған рахмет. Қашу. Мама, достар, халық кетті.